Инстаграм әлеуметтік желісі жаңа қосымшамен толықты. Бұл туралы компания басшысы медиа-магнат Марк Цукерберг хабарлады. Жаңа функция Телеграмның баламасы іспетті. Оның аясында Инстаграмда жеке каналдар пайда болады. Қосымша Meta Channel деп аталады. Инстаграм каналын оқу үшін ең алдымен автордың жеке парақшасына жазылу қажет. Цукерберг сөзінше мұндай каналдарға пост салып, сауалнама жүргізуге болады. Алдағы уақытта оның қатарына бейнероликтерді жүктеу, бірлескен посттар салу және тағы басқа қызметтер қосылады. Сонымен бірге компания басшысы аталған жаңашылдықтар Facebook пен Messenger-ге де қосылады деп мәлімдеді. Lockheed Martin компаниясы сүйінші хабарымен бөлісті. Жасанды интеллект жүйесі алғаш рет әскери ұшақты 17 сағат бойы басқарған. Ұшу кезінде арнайы жүйе ұшақтың түрлі маневр жасауына да жауап берген. Аталған тест жұмыстарына F-16 Block 30 Bees Marble 2 ұшағы жұмылдырылды. Ол жаңа қозғалқыштарымен сондай еркін конфигурацияны басқару жүйелерін модельдеуге арналған бірқатар электрондық жүйелермен жабдықталған. Осының арқасында ұшақ нақты уақыт режимінде аспанда жасанды интеллект басқаратын әртүрлі прототиптердің ұшу ерекшеліктерін қайталай алады. Мамандарының айтуынша, жасанды интеллект алдағы уақытта да жаңа ұшақтардың прототиптерін тестілеуге кеңірек қолданылады. Автопилот технологиясының әлемдегі жетекші сарапшыларының бірі Энтони Левандовский қазіргі заманға шешімдер толық автономияға қол жеткізуге мүмкіндік бермейтініне сенімді. Айтуынша, компьютерлер әлі күнге дейін ақылды емес, тіпті қарапайым тапсырмаларды орындай алмай өшіп қалатын кездері де көп. Бұл ретте салаға инвестициялар аямай құйылып жатыр, бірақ нәтиже жоқ деген тоқтамға келіпті. Маман өз сөздерін қуаттау мақсатында өткен оқиғаны да еске салды. Бір жыл бұрын Сан-Францискодағы халық нөпірі қалың көшеге Waymo компаниясына тиесілі жүргізушісі жоқ көліктер себепсіз жиналған көрінеді. Бұл көлік кептелісін туғызып жұрттың жүріп тұруын қиындатқан, әбден мезі болған тұрғындардың шағымын компаниядағылар тіпті елемепті. Бұл оқиға жиі қайталанып кеткен. Артынша журналистер араласқан соң мәселе шешімін тапқан. Waymo ешқандай технологиялық ақау болмағанын және машиналар басқалар сияқты жол ережелерін сақтағанын айтты. Ал болған жайтты болашақта тіркелуі мүмкін оқиға деп бағалаған.